Кеңес одағының батыры Леспек Жолдасовтың ерлігі есіңізде ме? Дунай өзенінен өтуі кезіндегі рота командирі асқан ерлік көрсетіп, қарсыластың 60 солдаты мен офицерін жойған. Отан үшін от кешкен батырдың есімімен аталатын ауылда, мектепте бар. Келес ауданына қарасты бұрынғы қызыласкер қазір Леспек ауылы. Сол аймақтағы білім ұясы туралы алдағы сюжеттен көріңіз. Кеңес одағының батыры Леспек Жолдасов Келес ауданына қарасты Қызыласкердің тумасы. Соғысқа дейін де, соғыстан кейін де мектепте ұлағатты ұстаз, директор болып жұмыс істеген. Қан майдандағы ерлігі ерекшеленіп, қаһарман атанған Леспек Жолдасовтың есімін иеленген номері 39-шы мектеп тарихында талай қиындықты еңсеріпті. Мәселен, 2008-ші жылдары табиғи апаттан су астында қалып, қайта салынған болатын. Үш қабаттан тұратын ғимаратта 1500-ге жуық оқушы білім алып, 140 мұғалім жұмыс істеуде. Кеңес одағының батыры Леспек Жолдасов атамыз осы ауылда туылып, осы ауылда өсіп, осы ауылдағы сол кездегі қызыласкер мектебін бітіріп, соғысқа дейін, соғыстан кейін өзінің саналы ғұмырын бала тәрбиелеу ісіне арнаған, осы қызыласкер мектебінде ұзақ жыл ұстаздық етіп, мектеп директоры қызметін атқара жүріп, осы ауылдағы сабан сыбақтан салынған бір қабатты ғимараттың типтік үлгідегі 640 орындық үш қабатты ғимараттың салынуына ықпал еткен. Және де өзі сол салдырған жаңа мектеп ғимаратында мектеп директоры болып ұзақ жылдар қызмет етіп, одан кейінгі кезеңдерде денсаушылығына байланысты қарапайым тарих пәнінің мұғалімі қызметін өмірдің соңына дейін атқарды. Енді ол батырлық қасиетін кейінгі шәкірттері, кейінгі ұрпаққа дәріптеу мақсатында өзі батыр атамыз 1980 жылы өмірден өтсе, 1985 жылы осы қызыласкер атындағы орта мектептен батыр атамыздың мүсінін ашылып, қала берді 1995 жылы ұлы жеңістің 50 жылдық қарсаңында жалпы осы мектептің сол кездегі басшысы Жақсылық Молдабеков деген атамыздың ұйытқы болуымен осы мұражайдың негізі қаланды. 2016 жылы жылдың үздік мектеп атанған Леспек Жолдасов білім ұясының мұражайында құндылықтар сақтау отыр. Өткен тарихты шәкірттерге насихаттау мақсатында қойған жәдігерлерге куә болдық. Орта мектебі ең алғашқы 53-54 жылдары мына мектеп ғимаратында оқыса сабан сыбақтан салынған. Кейіннен 59 жылы мына ауылдың орталығына көшіріліп келіп, мына мектеп ғимаратында оқушылар білім алды. Одан кейінгі кезеңде 1973 жылы жаңа мен айтқан батыр атамыздың тікелей ұйытқы болуымен 640 орындық типтік үлгідегі мына мектеп ғимараты іске қосылды. Ал 2008 жылы табиғи апаттан су алып, Қазақстан Республикасының төтенше жағдай министрлігінің шешімімен жаңадан типтік үлгідегі 900 орындық мектеп мына ғимаратымыздың орнына мына мектеп ғимараты салынды. Ал енді бұл осы Кеңес одағының батыры атамыз ұзақ жылдар мектеп директоры қызметін атқарды дедік. Сол директорлық қызметін атқарған кезіндегі отырған креслосымен мына сол батыр атамыздың портфелі болады. 2020 жылы ұлы қайтыс болды дедік, Мұхаммед Ғафыр Леспекұлы деген ағамыз, ол мына ғимарат, мына орындықта отырды. Ол кісі де 10 жыл осы мектепке директор қызметін атқарды. Ұстаз салған сара жолмен келе жатқан мектептің оқушылары түрлі сайыстарды бағындырыпты. Республикалық олимпиадалардан орын алып жүрген мектептен түлеп ұшқан түлек қазір осы алтын ұяда директор. Ауыл олимпиадасы белгіленген болатын, сол ауыл олимпиадасының өзін біздің ауылдың балаларына өте үлкен мүмкіндік берді. Және сол ауыл олимпиадасынан бізде облыстық деңгейде бірінші орын, республикалық деңгейде бірінші орын иеленген оқушымыз болды. Сонымен қатар пәндік олимпиадалардан да біз қалып жатқан жайымыз жоқ. Пәндік олимпиадалардың өз жетістіктерге жеткізіп жатырмыз. Сонымен қатар бізде тағы да республикалық жүлдегеріміз бар. Химия пәнінен Қаныш Сәтбаевтың жаңағы өзінің туған жеріне барып, жүлделі үшінші орынға ие болып келген республика көлемінде. Заманауи басшының барынша стиліне қарай жаңаға бағыттап, басқарып, білім беріп жатқан жайымыз бар. Ол мен айтып жатқаным, қазіргі таңда командалық жұмыс істегім келеді. Ұлағатты ұстаздың бойында ең бірінші мен үнемі айтып жүретін, еш уақытта адамгершілік қасиетін жоғалтпаңыздар деймін. Кез келген кезде, кез келген жерде адамгершілік қасиетін бірінші орынға қойыңыздар деймін. Сонымен қатар біз енді қазақ мұсылман еліміз ғой, ұлттық құндылықтарымыз ұмытпайық деймін. Жаңағы үлкенге де, кішіге де әрқайсыңыз өз жолдарыңызбен жүріңіздер деп айтып отырамын. Бұл басшылықтың өзі ең бірінші кішіпейілдікке,
кіші белдікке алып келді, бейім жаңағы нақты айталам. Себебі бұл жердің өзінде үлкен мен үлкен, кіші мен кіші боласын, олардың әр қайсының басындағы болып жатқан жағдайларын тыңдай білесін, және соған қарай ұжы бағыттай біліп шешім шығарады екесін. Қанша кіші болсаң, сонша ұлық боласын деген. Өзімнің әкемнің тәрбиесінде сол өзіме өмірлік қағида болып келеді. Адам баласының үлкен өмірге басқан қадамы мектеп табалдырығынан басталады. Мәселен, дәл осы Леспек Жолдасов атындағы номері 39-шы мектептен ұшқан түлектердің ішінде лауазымды қызметте жүрген азаматтар бар. Батырдың есімін иеленген білім ұясындағы ұжым шәкірттерімен шаттанды. Бағланбай Көбекқызы, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.